Е, ет. Е, атасыз ақ қойған десе етті. Ема, іштегім пысып кетті. Ема, атаға не істеп отырсың? Атаға барып кетейікші кәне. Ема, ата не істеп жатсыз? Ема, ойбай, ит екен ғой. Аф, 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 ата не істеп жатсыз? Ема, не істеп жатсыз? Ой, келдім бе, күшігім? Сол бүгін мен ана аң аулауға бардырын, барасың ба? Мә, ата, мен қазір, ойбай, сөйлеп жатқан несі, мен сөйлей алмайды екенмін ғой. Так, ойбай, не айтсақ болады, а? Ата, мен, короче, былай айтқанда, бір ана достарым бар, сол достарыма барамын мен бүгін негізі ше, бара алмаймын. Бара алмай деп тұрсың ба? Жарайды, бармасаң бармай ақ қой. Все, онда кете беремін мен, давай, жақсы, осы үйге қарап отыр. Жарайды, ата, онда мен қарап отырдым. Так, дайындалып алайын ба, не істеймін өзі? Все, ата, бара беріңіз онда, бара беріңіз. Жақсы, жақсы, күшігім, саған сүйегін беріп кетемін бе, сүйегіңді? Жоқ, жоқ, ата, керек емес маған. Ой, тамағым ауырып қалды ма, не болып кетті өзі? Так, ойбай, не болып кетті нәрі өзі? Атаның төсегін ұйықтап аламыз ғой кішкене. Шық үйден. Все, все, ата, шықтым ғой мен үйден. Так, все, мына жақта тұра беремін да мен. Давай, жақсы, кете беріңіз. Так, үйшігіме кішкене ұйықтап алайыншы, демалып. Мә, ата да кетіп қалды ма? Мә, так, енді біз не істесек болады? Йо, бәріңе ассалаумағалейкум, достар. Сіздермен бірге Күшік Бай, достар. Ойбай, Күшік Бек, достар. Бүгінгі видеомызда көріп тұрғандарыңыздай, біз күшік болып, достар, Майнкрафтты өтетін боламыз, достар. Иә, сіздер оғайдың арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып отырыңыздар. Кім арнама тіркеледі, соның ата-анасы аман болсын, ақшасы көп болсын, достар. И мен сияқты күшікке айналып кетсін. Давайте көріп, лайк басып отырыңыздар. Так, бүгін чё, демалып алып, бүгін демалып жүріп қой енді. Так, атамен ақыры бармадық. Атаның үйін аралап қарамадық. Фу, ата не жеген өзі? Фу, төрт. Фу, зомби етін жеген ба, не білеміз. Так, мә, мамық төсекте ұйықтамадық па? Все, мә, так, мына мен аулаған сияқты едім, осы сиырды. Так, бүгін жаттығу жасау керек еді. Так, ойбай, жасай алмайды екенбіз ғой. Мына атаның келген ғой. Так, у, енді біз қазір күшік достарымызға барып қайтайық. Бағана айтпақшы, күшік достарымызға барып, не істеп жатыр екен, не қылып жатыр екен. Барып сұрақ қайтайықшы, не істеп жатыр екен өзі, ә? Ойбай, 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 құлап кетпейік мына жерде. Так, ойбай, ойбай, өтіп кетейік. О, ассалаумағалейкум, күшіктер, қалайсыңдар? Уағалейкум ассалам, чё там, е, қалай жағдай? Жақсы, аман есен, чё там, не істеп жатсыңдар? Со, бүгін анау аң аулауға бара жатқанбыз ғой, аң аулауға. Аң аулауға дейсіңдер ма? Мә, мен атам да аң аулауға кетіп еді. Барамыз да? Жоқ, онда сен бармай ақ қой, сен қал үйде. Жынды ма? Барамын мен де. Сен қалсайшы болды, сен бағана атаның жайында бармадың ба, бағана баратын болғаннан кейін. Жынды ма? Барамын мен, қуады екенсің. Давай, қайсының паразын шығасыңдар, келіңдерші ал. Қайсының паразын шығасыңдар, шығасыңдар ма? Жоқ, жоқ, бара бер, бара бер, болды, қал үйде. Қуады екен мыналар. Давай, мен ауылға барып қайтайыншы. Бүгін Дарвин аға не істеп отыр екен? Дарвин, ойбай, Дарвин мырза. Не депсің болады өзі, ә? Так, кузницаға барайық та, үрейікші кәдімгі. Аф, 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 так, мен дауысым естимін ме? Все, есік ашып тұрған шығар. О, о, есік ашып тұр екен. Мәссә, о, компьютер ойнамай жатып қалыпсыз. Ема, ойбай, не болып кетті өзі? Ойбай, не болып, ей, бойым жетпейді екен ғой, ойбай. Все, мәссаған, компьютерімді, мәссаған, не деген компьютер мынау да? Мә, дерзкий екен. Так, күшті екен енді. Үйдің ішінде дымы жоқ екен, бірақ кетсінші бір. Все, так, ох, ауылда житель жүр ғой. Кете. Фу, суға түсіріп жібердік қой. Конечно, біздің күшіміз өте, өте көп. Так, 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 несі шығып қалады өзі? Ойбай, неға шыға аламыз ба не біз? Тоқташы, шығып көрейік кән. Мәссаған, шығып кеттік па не? Дерзкий ғой мынау да. Ух, все, так, енді былай қарай барып, мына жақта жителердің үйіне кірмей ақ қояйық. Все, енді үйге қарай барып қайтайықшы. Чё-то ата, чё-то жоқ болып кеткен сияқты. Мен орманға қарай өзім де барып қайтамын ғой деймін. Мәссаған, өзі іштегім пысып кетті ғой өзім. Атамен бірге бара бергім керек еді. Қарным да ашып жатыр. Ата сүйек тастап кеттім деді. Сүйек қая-, ойбай! Қарным ашып кетті ме? Не болып кетті өзі? Сүйек тастап кеттім деп еді. Сүйегім қаяқта мен? Сүйегім жоқ қой мен, не? Қаяқта? Қане сүйегім менің? Ей, фу, мынаны жеймін ба мен? Жемеймін мен. Мә, мынаны жеймін ба ақыры мен? Фуй, фуй, не болып кетті өзі? Мә, саған бас деген ауырып кетті қой. Онда атаның артынан барып орманға қарай барайын. Атам, ойбай, ой, ойбай, суға түсіп кеткен қалай кетті? Ойбай, ойбай, ойбай. Так, бас деген ауырып кетті ғой, е. Уф, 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 құлап кетпекші кәдімгі. Суға құламай нормально жүргізші кәдімгі, тезірек, тезірек ата жаққа қарай барайық. Ата осы жаққа қарай кеткен. Мә, саған ата не болып жатыр екен, ата? Атаны уайымдап бара жатырмын мен. Уф, не ма, атаны іздеп шаршап кеттік қой. Ей, неғып мен атаны іздеп жүрмін? Кеттім ғой мында барып, үй жақта жүрмеймін, бір рахаттанып, ата неменеге іздеп жүрмін? Құрысыншы ата. Ой, рахаттанып жүрмеймін ба, неғып жүрмін, шаршап. Ит деген осындай болады екен, адамның өзін шаршап жүре береді екен. Ой, бір. Так, осыны текстерін жүріп кетейік тезірек. Бірақ қарнымыз ашатын дұрыс болады да. Бүгін иттермен стрелка жасап жүрген едік. Стрелка проблемалар шешіп дегендей. Осы районды мен ұстап жүрмін ғой, қанша дегенмен ше. Барып қайтайыншы иттермен, мә, не деп отыр екен өзі. Ой, не істеп тұр? Е, не істеп тұрсыңдар, қыздар? Мә, саған қыздар, сендерге проблема керек сияқты ғой, иә, қыздар? Е, чё там, қандай қыздар? Және де қыздар көрдіңсің ба? Е, давайте, стрелка болсын. Давай, қайсысы менің тобымда боласыңдар, қайсысың басқа топта боласыңдар? Балалар шақырасыңдар ма? Тартсаңдаршы балаларды. Е, все, все, онда қазір балалар шақырамыз. Давай, мен сенің топтарыңда болайын. Осы үшеулерің бір топта болыңдар, біз үшеуміз бір топта боламыз. Е, давай, онда үшеуміз бір топтамыз ғой да? Е, давай, давай, үшеуміз бір топтамыз, аналар үш топта болсын. Е, үш топта деген несі? Давайте, короче, бар ғой, бар, жігіттерін шақырыңдар. Е, не болды, түжеп тұрсың, е, не болды, е? Әңгіме керек болсаң, фуй, сасып кетті боласың да. Бар, жігіттерін шақырып кет, короче, стрелка ма, стрелка шақырып кетші бар. Давай, осы жерде күтемін, кеш болмай тұрып тез шақырып, осы жерде стрелканы шешіп тастайық, короче, проблемалардың бәрін, давай ма? Все, все, давай, я қазір шақырамын. Тұра тұршы, телефонымды, айфон табылайын, айфонымды. Сенде айфон қаяқтан болсын, фуй, ит, күшік, күшік. Ойбай, менде күшік екен ғой. Так, все, дайындалыңдар, жігіттер. Асан, Үсен, короче, дайындалып тұрыңдар да. Все, все, давай, брат. Давай, айырамыз смело. Все, айырсыңдар, болыпты, давай, сендерге сенемін. Сол жігіттер дайынсыңдар ма? Все, все, дайынбыз, так. Артына қарашы сен. Так, ей, кім мыналар, е? Е, анау арғы районның балалары емес пе, Компоттың ауылындағы? Чё за Компоттың ауылындағы? Е, кімсіңдер сендер, е? Чё то сендер проблема керек па? Е, не болды, проблема дейсің ба? Смело, проблема болса проблема, давай, стрелка нахуй, 5-ке 5 па, 5-ке 5, давай. Е, давайте, жігітше болсын, қандай стрелка, стрелка керек емес, раз на раз деген тема білесіңдер сендер. Давайте, бір адам шығарыңдар, ой, то есть бір адам деп, ойбай, сендер адам емес, күшік екенсіңдер де, хе-хе, күшіксіңдер. Ойбай, мен де күшік екенмін ғой. Давай, короче, біреуін шығарыңдар да. Ойбай, ойбай, неге қарадым мынаған? Ойбай, ойбай, неге қарадым, жігіттер? Жігіттер, құтқарыңдар мені. Ойбай, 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 өліп қалмайық, өліп қалмайық, өліп қалмайық. Ой, ойбай, ой, ойбай. Ойбай, эндерменге бекер қарай қойдық қой, достар. Өлейін деп қалдық, достар, біз. Осы демалып отырайық, достар. Ух, ана кетіп қалсыншы, кетіп қалды. Так, ана эндермен, братан, кетіп қалған шығар. Ойбай, мен хпым көбейіп кеткен емес, хпым чё-то көп болып кеткен сияқты ма? Мә, саған чё-то мен мынау чё-то жақсырақ болған сияқты. Мә, ой? Ей, братан, маған тиіспей ақ қойшы. Ей, короче, жігіттер, бөлінбейтін болдық былай айтқанда ше, негізі бар ғой, бөлінбей ақ қояйықшы да. Е, все, все, бөлінбесек, бөлінбей ақ қойған, анау районның балалары болмады да. Е, анау район балалары келіп қалған болмады, негізі бар ғой. Чё-то қорқып тұрмын мына район балаларынан. Е, қорықпа, смело айырып тастаймыз ғой, брат, смело айырып тастаймыз. Сен атың кім негізі? Е, сен менің атымды білмейсің бе? Е, мен осы районды ұстап жүрген. Атың кім еді өзі? Е, Арлан бола қойсын, менің атым Арлан ғой, е. Білмейсің ба сен? Е, жоқ, жоқ, білмеймін ғой сенің атың Арлан екен. Енді біліп тұрмын. Молодец, Арлан, давай өзің көріп тасташы. Сендер шықпайсыңдар ма не? Е, жоқ, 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 өздерің, өзің шыға берші, өзің. Мықты сияқтысың ғой, чё-то. Е, жарайды, сендерге сенім жоқ, өзім ақ шығайын. Ал, жігіттер, чё-то мен шығасыңдар ма? Қайсысың парады шығасыңдар? Е, мен шығамын, смело. Или қазір мен өзім братанымды шақырып жіберейін. Е, братан, мыратан керек емес, давай өздерің біреулерің шығасыңдаршы осы жерде. Давай қазір братан шақырып қояйын. Әшейін 5 минут күте тұршы, 5 минут. Все, давай 5 минут болса 5 минут. Давай күтемін осы жерде мен сені. Так, күте тұрайық осы жерде. Е, кәні братандар, е, братандар күткеніне 1 сағат болды. Қайсысың братанды шақырамын деген, е, бағанағы, е? Сен ба? Артта тұрып алып, е? Е, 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 шыныма тимеңдер мені, короче, қазір жігіттерімді шақырсам, айырып тастайсың деп түсіндім ғой. Е, не болды, тіреспеші маған, е? Короче, не болды, братандар жоқ болды сонымен де. Иә, иә, жоқ болды, короче, давай осы жерде біреуіміз шыға салайық. Давай, сен чё-то, сен чё-то түрің арық сияқты да, бері қарай шыға қойшы, сен бері қарай шықшы, бері қарай. Кеш көрейін. Е, сен арықтар шақырмасшы, арықтар. Е, не болды? Давай енді өзің шық. Арық болмасаң шық бері қарай. Бері кел. Күтемін осы жерде, давай ортаға кел. Все, қазір барамын, дайындаламын. Так, все, дайынсыңдар ма? Е, қайсысың? Давай бері, сен жақсы ғой, чё-то, давай бері қарай шыға ғой кәні. Кел ал, е. Дайынсың ба? Кел, е. О, о, о. Мә, е, ойбай, ойбай, ойбай. Братандар, өздерің шыға қойсаңдаршы болады негізі. Так, өздерің шыға қойсаңдар. Ой! Ойбай, анау деген бәле екен ғой, е, жігіттер, не болды, короче? Давай дос бола қойсақ қалай болады екен, а? Давай өзің төбелесе. Ебать, брат, брат, кешірші, болды, еп, твоя мать, иә. Бекер төбелестің да мені. Кетіңдерші болды, кетіңдерші. Мен кеттім, кет бар. Так, ойбай, анау бәле кім оны, Алмам жеп алайық, қазір айырып жіберемін мен, қазір алмам жеп алсам. Так, орман ішіне тезірек кіріп кетейік. Атам келсе, атам айтып беремін мен, жыныма тиді мен. Так, так, так. Хоп, хоп, мен паркур режимін қосып алайын. Қақ кетіп қалды. Болды ғой, алмам жеп алайын қазір. Кет бар үйіңе, так. Кетіп бара жатқан еді, қорыққаннан кетіп бара жатыр ғой. Бері кел, черт, бері кел. Мә саған, мә саған, мә саған. Болды ма, черттар, мен черттар. Чё-то мен черттар, біздің районға қосыласыңдар ма, не істейсіңдер, короче? Или біздің құлдарымыз боласыңдар ма? Ема, брат, сен мықты екенсің. Мықты екенсің дегенде өліп қалған болмады бағана да. Бірақ смело мен өлген жоқпын. Өлді шығасың ба конкретно? Фу, саспашы мына жерде. Давайте, короче, қосылатын болсаңдар, қосылып кетіңдер бізге. Қосылмайтын болсаңдар, Себастьян, кетіңдер бұл ауыл регионына, короче. Осымен регион былай айтқанда. Осы келесіңдер ме, келмейсіңдер ме, бір құдай біледі. Давай кетіңдер, короче, кет, кет, кет. Или қосыласыңдар ма, а? Все, все, братан, қосыламыз саған. Давайте, онда мен иттерім және кеңдер тезірек. Все, жігіттер, айырып тастағансың, короче. Молодец, мықты, дерзкий, дерзкий, керемет қой мынау, Все, давай, мен атам үйіне кеттім, давайте. Қосыла бересіңдер, жақсы жігіттер сияқты, давайте қосылыңдар. Так, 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 ну, нормально, что-то қосылып қалған сияқтымыз ба? Мен ата не істеп отырмын, ата келдім екен, а? Тезірек атаға қарай барайықшы, мен саған атама бүкіл әңгімені айтып беремін. Ух, ема, ата келіп қалған сияқты. О, ата, ата, қалай жағдай, ата, келдіңіз бе, ата? Иә, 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 келдім ғой. Мен сені что-то түсіне бастадым. Мен саған күшігім, молодец, что-то сөйлеуге үйреніп бастың, ә? О, ата, мен сізден жақсы сөйлеймін негізі, де? Сізден жақсы сөйлеймін негізі. Молодец, күшігім. Сен мені асыраушымсың ғой, асыраушым. Жарайды, ата, мен сізге кейінірек шай ішіп отырып айтып бермеймін бе әңгімені? Все, все, жақсы, молодец, балам. Ой, балам деген несі? Ата, мен сіз балаң емеспін бе енді? Жарайды, баламсың ғой мен. Жарайды, так. Ата, мынау оған әкелгенсіз бе, мына еттерді? Фу, ата, сасып отыр ғой нертеге. Не ет әкелгенсіз? Мен зомбидің етін әкелдім. Фу, ата, зомбидің етін жейсіз ба не сіз? Мен зомбидің етін жемеймін ғой. Мен адаммын ғой, кәдімгі сіздің үйіңізге кіріп. Не бар еді өзі? Түк жоқ қой сіздің үйіңізде. Бір жейтін печенье, бір шай пай әкеліп қоймайсыз ба? Сен осындай жейсің ба не? Ата, сіз мен білмейді екенсіз ғой да. Еттер қайда? Ата, сіз ақ қойған дейсіз етті. Жынды ма, ата, қайда? Өлі, ата қуасыз ба сіз? Етімді әкеліңіз менің. Әкеліңіз етімді. Қуады екенсіз ғой да. Өзің жемейін деп тұрғанды өзің қой енді. Ата, әкеліңіз бермейін етімді. Жынды ма, етімді ақ қойған дейсіз. Қуады екенсіз ғой таза да. Мә, адам жылатып кеттім мен онда, ұйықтаймын. Иә, достар, құрметті көрермендер, достар, бүгінгі видео аяқталды. Бүгінгі видео ұнаса тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Ал сау саламатта болыңыздар. Давайте, достар, мен атама ренжіп қалдым. Атамды қазір тістеп жеп қоямын. Ням ням ням.